Облыстык тарихи өлкетану музейинде Отырар мемлекеттик археологиялык музей қорығының Улы Жібек жолы және Отырар алқабының қалалық мәдениеті атты жылжымалы көрмесі ашылды. Көрмеде жалпы саны 150-ден астам жәдігер қойылды. Отырар әлемдік өркениетте өзіндік үлесі бар. Тарихы терең, табиғаты көркем, төсінде сұлу сыр мен ерке арыс қатар аққан Ұлы Жібек жолы бойындағы құтты мекен. Күллі түркі жұртының мақтанышы, исламдық философияның жарық жұлдызы Әбу Насыр әл-Фарабидің туған отаны. Көрмені ұйымдастырудағы мақсат қойнауы тарихқа толы қазақ өркениетінің алдын діңгегі, Отырар өңірінің ортағасырлық тарихын көпшілікке насихаттау болып саналады. Музейдің құрметті қонағы Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейінің директоры Махашев Жангелді Меңлібайұлы аталмыш көрменің ұлттық тарихты зерделеудегі және оны кеңінен насихаттаудағы маңызына тоқталды. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің қолдауымен биыл жоспар бойынша біз республикамыздың өңірлерінде көшпелі көрме ұйымдастырып отырмыз. Бүгін бастамасы осы Абай облысының Семей қаласынан бастап отырмыз. Біздің Отырар музейінің қорында 25 мыңдай жәдігер бар. Бүгін сол жәдігерлердің 150-дей жәдігерін әкеп көрме ұйымдастырып жатырмыз. Көрменің тұсауын кесу мәртебесі Отырар музей қорығының директоры Махашев Жангелді Меңлібайұлына және қоғам қайраткері Құсмилла Жырғалыұлына берілді. Бүгін Семейге келіп, үлкен көрме ашылып, әсіресе болған жастардың келуі, орыс тілді жастардың келуі үлкен қуаныш деп ойлаймын. Бұл енді бір ай тұратын көрме, халық келіп танысуына үлкен мүмкіндік бар. Бір ай бойына көрме жұмыс істейді, үлкен тарихи мәлімет әсіресе жастар үшін. Көрмеде Отырар мемлекеттік археологиялық музей қорығы жинағындағы ортағасырлық археологиялық жәдігерлер, заттай дәйектемелер, ескерткіштерге қатысты аэрофотолар мен карталар ұсынылды. Сондай-ақ Ұлы Жібек жолы бойындағы Отырар өңірінің даму кезеңдері, яғни 9-10 ғасырлардан бастап Қазақ хандығы дәуіріне дейінгі кезеңдерінен толық мәлімет беретін жәдігерлер көпшілікке таныстырылды. Жалпы саны 150-ден астам бұйым қойылды. Бұл көрмені ұйымдастырудағы мақсат жалпы бізде Қазақ даласының тарихы өте бай әрі кең, сондықтан да біздің батыстағы тарихымыз, оңтүстіктегі тарихымызда осы семейліктерге жетсе екен, семейліктер сонымен таныс болса екен деген мақсатта осы көрмені ұйымдастырып отырмыз. Осы біздің осындай жобамызға атсалысқан оңтүстіктен келіп отырған қонақтарымызға Отырар археологиялық қорық музейінің басшылығына, мамандарына зор алғысымызды білдіреміз. Бұл көрме осы семейліктерді қуантады және ерекше тарихи жәдігерлермен таңғалдырады деп есептейміз. Іс-шара соңында Отырар мемлекеттік археологиялық музей қорығының маманы Ерлан Әскерини көрмемен көпшілікті таныстырды. Көрме ағымдағы жылдың 28 маусымына дейін жалғасын таппақ. Айта кетерлігі, көрме алдағы уақытта Қарағанды, Астана қалалары мен Өзбекстан мемлекетінің Самарқан қалаларына саяхаттайды. Аслан Етіспаев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.